Ё-моё, енді не істейміз біз, ё-моё, Шрайзиді ояту керек сияқты ғой, ё-моё, не істейміз енді? Ё-моё, кімдер айғайлап отыр, шейдесіне сағы, ё-моё, таң атпайды. Нем біреу әлі таң атқан жоқ қой, не болды? Жоқ, уже түс болып отыр ма, бір бөлігі да? Так, не отыр вообще, да? Шешеттердің барлығы жинақ болған мына жаққа? Ё-моё, біз әне Шрайзи шығып болады, әне. Ой, не болды? Шейзи, ой, деп. Шыны ма бір бөлігінің ар дейтін? Қалайсыңдар, жетелдері, чо там, не отыр? Ё-моё, сен біздің мердің қасына алмашы, айтады барлығын саған, сұмдық бол, сұмдық жаңалық. Чоса сұмдық, давай, өтіп кетейін, так, өтіп кетейін. Ассалаумалейкум, ойбай, шошып кеттім ғой, не отыр, не істеп жатсыздар вообще дейтін? Шрайзи, қысқасы ойлаш, біздің ауылға зомбилер шабуыл жасайын деп жатыр, ойлаш, бұл өте қиын сұмдық жағдай, бізге қорғаныс қажет. Қорғаныс қажет? Чөзі қайдағы зомбилер дейтін, әшейін бір қылышпен өлтіре саламыз ғой олар дейтін, қорқынышты емес қой. Бұлар өте қауіпті зомбилер, өзің қарап қойшы, өзің қарашы видеоға. Қазір қарайын. Так, чөзі тағы не айтып осы, қарамашы маған? Саламатсыздар ма, құрметті жителдер, қысқаша айтқанда біздің ауылда өздеріңіз көріп тұрғандай зомби апокалипсис басталды. Тезірек ауылды қорғаңыздар, бұл өте қауіпті. Көрдіңіздер ме, қаншама полицейскілер жүр, соңында біздің ауылды құрып тастады. Сіздер де бостан-бос отпаңыздар, ауылды қорғаңыздар. Сіздердің қолдарыңызда барлығы дейтін, барынша қастарыңыздар Шрайзи деген бала жүретін болса соған айтыңыздар. Сол дейтін біздің ауылды қорғайды. Тезірек, көрдіңіздер ме, барлығы зомбилер басып кетті біздің жерді. Тезірек, бұл шұғыл жаңалық. Олар жеген адамның барлығын өлтіріп зомби қылып тастайды. Барлығы сендердің қолдарында жетелдер. Егер біз болмайтын болсақ, біздің жетелді тұқымымызға, яғни балта шабылдық. Саққанда біз бұл өмірден жо ойламыз. Бұл өте сорақы және де сұмдық. Сол үшін барлығы сендердің қолдарында. Давай, біз сендерге сенеміз. Сонымен ол біздің репортаж аяқталды. Өйткені біздің де қазір артымыздан бір зомбилар қоуы мүмкін. Қысқасы айтқанда осы, сау болыңыздар, және де ауылды қорғауды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, ойбай, зомби! Айбай, чоса, бізге натуры қорғаныс қажет қой. Шрайзи, сенен басқа бізді ешкім құтқара алмайды. Сенің Маша деген досың бар еді ғой. Екеуің бізді әлемімізді құтқарыңдаршы, өтініш, біздің ауылды құтқарыңдаршы. Құтқарамыз. Қазір мен все, Машамен сөйлесіп келейін, күтеміз сені, өтініш. Так, өтіп кетейін. Ассалаумалейкум достар, қалдарың қалай? Сендер бүгін Шрайзимен жаңа видеома қош келдіңіздер. Ойлаңдар, біздің ауылға зомбилер шабуыл жасайын деп отыр. Бұл мен уже түсінбеймін, чё за фигня, натуре зомбилер атака. Білмеймін достар, қытай сендерге қалай түсіндіруімді өздерің видео көрген шығарсыңдар деген ойдамын. Қысқасы все, біздің ауылға, дейтін, полный қорғаныс жасау керек. Ойлаңдаршы, оның ойбай, қазір мен Машаға жатып алам, осы Маша қақта екен. Маша, қақтасың, Маша? Вообще Маша қақта, Маша қақта, түсініп тұрған жоқпын мен. Маша қақтасың, әне отыр ғой, Маша! Маша деймін, не істеп жатсың, ана жақта не істеп жатсың? Ben сәбіз ойнап отырмын. Не, болмай ма? Сәбіздер ме ойнағаны сен естідің бе біздің ауылда не болып жатқанын? Жоқта, не отыр бұл жеттің? Бәрін жинап алған не отыр? Ойлаш, біздің ауылға зомбилер жанына шабуыл жасайын деп жатыр. Ал бізге осы ауылды қорғау керек. Полный, ойлаш, біздің ауылға зомбилер зомби дейсің бе? Солар айтты, даже видеосын көрсетті, ойлаш. Пипец қой да ол дейтін. Онда натуры, пипец қой. Енді біз не істейміз сонда, ана жақтың барлығына қорғаныс салып тастау керек, біз екеумізге дейтін. Сен енді ерінбейді шығарсың, маған көмектесетін шығар біздің ауылымыз қорғауға да? Мен саған көмектесемін ғой, бәрін жасаймын. Ана жақтың барлығын қорғау керек, болмайды ғой мынау. Олар үшін мен үшін сол жақтың барлығына қорғау керек, дейтін, бүкілінше күшті қылып. Соны айтам ғой, болмайды ғой, сен көмектесесің ғой да? Да көмектесем ғой саған, ничего. Маш, сен көмектеспейтін жерде ойлап ең ғой, база жоқ, рахмет. Көмектесем ғой мен деген бәрін соға берейін ба? Давай, сен ана жақта соғасың ба? Сен ана жақта соқ бар.
Все, давай. Короче, ана жақтан барлығын соғып шығам, сен өзің ана жақты, короче, күшті қылып әдемілеп соғып тастайсың ғой да? Иә, соғып бәрін чигички уақыт сайын атақ дейтін мен ойнамасай, мен бәрін сеп сайын давай мен бәрін ана жақ себер. Болды, Маша, иә, біз айып. Давай. Ладно. Короче, достар, енді өздерің видеоны көргендей, бүгін біз осы ауылда полный, яғни осы ауылда күшті қылып қорғайтын боламыз, яғни танкілер қойып, анау деген сияқты біз бүгінгі видеода осы ауылда қорғайтын боламыздар. Ал ендеше сендерге видеоны жатса, лайктарың басып, ана видеоны жатса, ана лайктарың басып кетіңдер. Все, кеттік. Так, короче, достар, қазір біз ауылды барынша қорғап шығатын боламыз, қоршап шығатын боламыз. Яғни достар, бізге несе керек? Бірінші әрине достар, біз ауылда забормен қоршауымыз қажет. Достар, ол үшін бізге мынандай железный мынандай керек болады. Яғни бұны өздерің білесіңдер. Өйткені бұл темірден жасалған, әрине біздің ауылда күшті, яғни сындыру өте қиын сімне болады. Так, қазір бізге несе керек? Так, мен жерге уже басақ қойып едім. Мен сендер видеоны бастамастан бұрын, все метр екен. Қазір мына таппырдыламыздағы. Так, мынаны былай істейміз. Так, и сосын достар, жоқ, құдайдың ұмытып қалдым мен даже. Так, мына жерге бір тесік сақ қойған сияқты едім. Қайда кеттің сен дейтін, ё-моё, қайда кетіп қалды? Бір жерге сақ қойған сияқты едім. Ойбай. Так, міне тұр екен достар. Вот бұны былай істейміз. Так, достар, и достар, қазір біз ана жаққа барып, яғни ол жақтан да бір точкасына, ең төбе жағына былай қойып жіберетін боламыз. Так. И қазір мына коды қандай бізде? 101 дейді. Так. Сет 101 дейміз. Ойбайнан қайдар, все осындай қоршаумен сеп шығатын боламыз. Менің ойымша бұл өте күшті қоршау деген ойдамын. Сендер өздерің комментарияға жазып кетіңдер өздерің ойларыңды әрине. Так, и қазір біз бүйтетін боламыз. Так, былай, так, бүйтеміз дағы. Яғни дәл осы точкамен ең соңын алып баратын боламыз. Ең соң жағы мына жақ, по-любому да. Так, ең астына қарай түсетін боламыз. Так, и былай шығамыз дағы. И қазір сет 101 жазатын боламыз. 101. Так. Все, так, вот бізге осыны қоршайтын боламыз. И мына жақтан тағы да бағандағыдай өйстіп, өйстіп. И былайнан әрі қарай барып, яғни жердің астын қазып, осыйнан қоршап шығатын боламыздар. Өйткені бұл зомбилер кіріп алмау үшін әрине сыр. Так. Былай түсеміз. И так. Бүйтеміз аға. Сет 101 дейміз. Все. Так, ойбай, не болып кетті вообще. Жарайды, так. И біз мынаның астына қарай, яғни дәл бағандай істеп шығатын боламыздар. Бұл өте оңай деп ойлаймын. Біз пайда ауылда өте күшті қорғайтын сияқтымыз. Сендер қалай ойлайсыңдар? Сразу камерасы кетіңдер. Так. Все, біз ауылда полный қоршап шыққан болатынбыз, яғни еш жеріне зомбилер кіре алмайды. Енді бізге не істеу керек? Біздіге ауылда полный қоршаланды, яғни осындай факелмен қоршап шығуымыз керек. Өйткені өздерің білесіңдер, зомбилер түнгісін осы жерлерге, яғни спаун етеді, достар. Сол үшін ойбай, менің Майнкрафт қатып кетті вообще. Чё за вообще? Компьютерім старый сияқты, мен жаңасын ауыстыру керек. Жарайды, так, былай, ойбай, былай, полный істеп шыға береді мамыз. Өйткені кешкісін бізде дейтін зомбилердің несі болмау үшін, яғни осы жерге спаун етпеу үшін. Так, бірақ по-любому етеді, бірақ дегенмен енді сәл болсын қоршау болсын дегенім ғой, достар, яғни шығуына кедергі болсын дегенім ғой. Так, вот, осылай істеп шығатын боламыз. Так, осылайнан. Енді қазір бізге не керек? Бізге қазір танк сорының барлығын шығару керек бұл жерге. Так, танк қайда? Танкі мына жерге кіреміз, ең астына түсеміз. Мына жақта танкі военный көліктер тұрады, осындай. Все, осыларды біз осы жерге қойып шығатын боламыз. Мына жағына қарай. Вот, достар, көрдіңдер ма? Осылайнан. Пайда менің ойымша күші сығат сияқты, яғни мыналар зомби мына жақтан шығатын болса, бың атып тастайды, болды, зомби өлетін болады, достар. Так, осылайнан қойып шығатын боламыз. Так, былай. И сосын былай, вот, достар. Так, вот, так, так, вот, достар. Так. Все, достар, пайда менің ойымша, яғни біз өзімізге керекті оружиеті қойып шыққан болатымыз. Оружие деппін, то есть яғни осындай керек заттарды. Және қазір бізге не керек болады? Бізге по-любому пожарный, скорый қажет болады, және де менттер қажет болады. Осылардың бәрін аламыз. Қазір бәрін қойып шығамыз. Өйткені
Мұндай кезде скорийлардың көмегі өте қатты керек болады достар. Так, былай қоямыз. Мына жерге меттің көлігін қоямыз достар. Так, все. Мына жерге пожарныйларды қоямыз. Өйткені достар пожарныйлар шығып тың-тың мына жерден зомби шығып жатқан кезінде, яғни мына жерде вайнер бык-бык қылып алып тастайды. Яғни достар, вот достар, осыны қоямыз. Так. Так, все достар. Тағы не керек бізге? Былай қарайтын боламыз. Так. Кстати, бізге солдаттар керек сияқты. Солдаттар қайда? Оны аламыз. Так, аламыз, все. Мына жерге қазір любой бір скин ойбай, то есть дейтін игрок шығарамыз дағы оған. Так. О, вот сыр, осы военный, да? Так, нормально. Так, все. Аламыз дағы бұлардың барлығын төбеге ойып шығатын боламыз. Яғни осы жерлерді қорғап тұратын болады. Зомбилардан или зомбилерден ба, то есть. Все, так, осыны қойып шығатын боламыз. Так. Все. Мына жақтан қорғап тұрады зомбилерден бізді ауылда, то есть. И былай. Так. Былай. Все. Енді бізге мынаның іштеріне қойып шығу керек. Бізге солдаттарды. Так. Вот. Ойбай. Так, вот. Біздің Маша қақты, вообще таппай қалдым. Қақытып қалды анау дейтін. Ой, қорайын деп лақтырып кеткен сияқты мен жарайды сар. Так. Былай. Әже қойып шығамыз. Все. Так, мына жақта все солдаттардың барлығы тұрған сияқты, мен өз орындарында пойды. Все достар, менің ойымша енді бізге қазір үйлерді қоршап шығу керек, яғни өздерің үйді қалай қоршау керектігін өздерің білесіңдер. Так, қазір көрсетіп жіберейін. Так, қай жерде ол дейтін. Бізге не керек? Так, достар, қазір бізге қандай керек? Так, ұмытып қалдым мен. Міне тұр екен. Сенен аламыздағы осылармен, яғни үйлерді қоршап шығатын боламыз. Терезелерін өткен зомбилер кіріп кетпеу үшін. Зомбилер дейін ба, так. Бүйтеміз, все. Так, мына жердің бәрін былайынан. Вот, достар. Так. Вот, осылайын әсеп шығатын боламыз. Так. Өзімді үйімізде ұмытпайын құрсын. Так. Былай, қашындаршы, өтініш жетілер. Так. Все. Так. Бол. Все. Так, мына жердің барлығын осылай, все. Зомбилер, яғни кіріп кетпеу үшін бұл осы терезеті сындырып. Өйткені білесіңдер, зомбилер жабылып барлығы дейтін сындырып тастайды, оларды барлығын дейтін. Сол үшін қойып шығып жатырмын оның бәрін. Так, все. Есікке қажет жоқ бізге, терезеге керек тек қана. Так. Кішігірім терезелер. Так, все. Все, достар. Так. Былай. Нормально енді. Мыналардың үйінде, жоқ, тұрады екен, біреу тұрады екен, давай қойып шығайық онда. Мен ойлап едім, ешкім тұрмайды шығар, есігі жоқ шығар деп, бірақ натуре тұрады екен, все. Так, былай. И бізге былай қажет. И мыналарда ешкім тұрмайды, яғни өйткені есіктері ашық, ода по-любому ешкім тұрмайды. Так. Все, сэр, пайда мен ауылды нормально қоршап қойған сияқтын. Сендердің ойларыңызша қалай ойлайсыңдар? Мен нормально қоршадым ба, қоршамадым ба? Достар, қазір біз ана жерден сұрайтын боламыз, қалай қоршағам туралы. Өйткені сэр, біздің ол ауылдағы мэр, яғни ол осы ауылда әкімі десем де болады. Содан сұрайтын боламыз. Егер сол бізді осы нормально қоршадым дейтін болса, біз яғни не істейміз? Осымен видеомызды аяқтаймыз. Все, сэр, кеттік. Так. Егер болмаса, қайтадан бастауын істейміз. Так. Жетелі, ойбай, түрің шошытыр ғой сен. Неме, мен ауылды қоршақ қойдым, қалай нормальный ма, или қайттан дұрыстап шығайын, қалай ойлайсың? Анау Маша қашып кетті, вообще білесің ба? Көбік кесемді қашып кетті ғой. Маша, білем ғой, оңбаған ғой, жарайды енді. Осы болады өткен бұл қоршаудан зомбилер шыға алмайды деп ойлаймын. 3-4 метрмен қоршап тастадың, кәдімгідей рахмет саған. Маған емес, мен подписчиктеріме рахмет айтшы сен дейтін осы видеоны соңына дейін қарап отқан. Кстати, сен видео түсіру дегенсің ғой, давай достар, подписчиктер арнаға тіркеліп кетіңдер, лайктарың басыңдар, бұл жақта енді күн сайын немесе күн ара видео шығатын болады, давай достар, лайктарың басып кетіңдер. Все. Так, достар, ойлаңдаршы, яғни біздің ауылдың әкімі достар болын, яғни күшті қорғарын деп тұр ауылда, яғни осылайттарды қойып деген сияқты. Все, достар, осымен видеомыз аяқтаймыз. Сендермен болған бүгін бір арнаға тіркеліп лайк басуын ұмытпаңыздар. Сендер болмағанда мен дым істемейтін едім. Достар, сау болыңыздар.